Бола ма? Тағы бір ән. Подожди, подожди. Болды ма? А, енді сен. Мин бер я әйтәм. Флюра Сулейманова, Татарстанның атказанган артисткасы, гастрольгә Казахстанга килә. Һәм дә шул «Әниемә» дигән җырны ишетә. Ул аны язып алып, Казанга кайтып, татар теленә тәрҗемә итә. Ул «Әниемә» җыры бик популяр җыр безнең Татарстаныбызда. А, мин шул ойна ишеткән идем Казахстан. Мин әйтәм, мә, казахлар безнең җырны алганнар икән дисәм, без сездән алгансыз икән. Ие, ие. Бу кумалак мәллә? Интервьюда Без, сөйләде. А, күршедә әби, иба булды. Курамыш ағаның әйеле құмалақ сала. Менің анам айтты, үйрен деп бардым. Ола маған әже айтады, ол надо уметь разгадывать их язык, говорит, надо понимать. Так, говорит, бесполезно. И когда я письма не писал, на журфаке учился, она ходила құмалақ кидать, и она говорит: «Ждите вестей, скоро будет», говорит. И я потом телеграммой прислал. Вот, рахмет. А я вам, знаете, в знак благодарности короткий беташар исполнил. Знаете вы казахский? Айт, келін ау, айт, келін, атын басын тарт, келін, сауысқаннан сақ келін, жұмырқадан ақ келін, келін келді, келіңіз, көрімдігін беріңіз, алағұлы демеңіз, атын айтып қойыңыз, ане тұра атасы, бала екеу болды ау деп, қабыл болды батасы, атасына бір сәлем, ане тұра енесі, құрын тұрғай шекесі, өзің жатып байыңа, енесіне бір сәлем, өзің жатып байыңа, тырпырдама келіншек. Афәрин! И гимн Казахстана я сейчас спою, короткий, да? Сейчас. Ага, сейчас. Сейчас гимн Казахстана, один куплет. Да, один куплет. А, сейчас, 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 один куплет гимна Казахстана. Да. Алтын күн аспаны, алтындан даласы, ерліктен дастаны, еліме қарашы, ежелден ер деген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, менің елім, гүлің болып, егілемен, жырың болып, төгілемін елім, туған жерім менің, Қазақстаным. Жасасын Қазақстан, жасасын туғандаш қазақ халқымыз. Аны Габдулла Тукай да язган. Да. Идел белән Опа. Камадан юлдашлар.